Бадам 2 тұрғын алабындағы Мейірім Жансая Еркіндік және Боралдай көшесіне асфальт төселгеніне 2 апта болған. Алайда тұрғындар жол сапасы сын көтермейді деп отыр. Көп балалы әке Рамазан Сартпаевтың сөзінше, жаңбыр жауса бұл асфальт үгітіліп кетуі мүмкін. Себебі жол талапқа сай салынбаған дейді ол. Жолдың сапасы 0. Үгітіліп отыр. Мынандай шеттері үйге кіреберіс жақтарының бәрі үгітіліп отыр. Себебі смола 0 жоқ. Бұның бәрі коммуналкаға жатады. Әкімге айтсаң біз жауап бермейміз дейді. Ол тендерге жолдың өзінің технадзоры бар дейді. Бір-біріне футбол тетеді. А негізі үкімет өткізгеннен кейін әкімшілік тарапынан бір представитель басына келіп көру керек. Алайда сала жауаптылары аталған көшелердегі жолға арнайы техникалық тексеру жүргізіліп, зертханаға жолданғанын айтады. Нәтижесінде кемшілік анықталса, мердігер компания өкілдері оны өз қалтасынан жөндеуге міндетті. Теперь по поводу асфальтировка. Асфальтто бойынша айтар болсам, өздеріңіз көрдіңіздер, бірнеше көшеге жүргізілген жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының өкілдері жолды әлі қабылдамаған. Себебі әлі тексеру жұмысының нәтижесі шыққан жоқ. Ал тұрғындарды сапасы сын көтермейтіні туралы шағымын біз аталған басқармаға жолдадық, тексеру жұмысы жалғасуда. Сондай ақ шағымданушылар көше жарығының жоқтығына наразы. Салдарынан қараңғы түссе үйге жету қыз-келіншектер үшін қиынға соғатынын айтады. Әлемде светіміз жарым жағыста жоқ. Алдың жарым сары жағына бар, біз бері қалса осы ауылдың ешқайсысы свет жоқ. Соны жауап берсеңіз де болды, басқадан мынан керек жоқ біз ішімізде. Міне жарық мәселесі, ол да ноль. Ауылдың жартысына дейін келді, өңшең ақшасы бар сымақтарға, бай сымақтарға. Сонда не, мына ауыл тоқалдан туды ма не? Одан кейін жарықты не только бұл ауылдың ішіне, міне бадамның өзеніне ары қарай өтеді. Айналалы бәрі қамыс. Қыз келіншектер өтеді, мына оқушыларымыз түнде сабақтан кеш қайтып жатқандары бар. Е, біреуге бір нәрсе оқыса не болады? Ал бұл көпірді тұрғындар өз қалтасының есебінен салғанын айтады. Себебі тас жолға жететін төте жол осы дейді олар. Сондықтан қауіпсіздік сақталмаған көпірді стандартқа сай салып, мұнда жарықшам орнатуды сұрап отыр. Алайда мемлекеттік бюджет тарапынан салынған жаңа көпірді тұрғындар пайдаланбаймыз дейді. Сала жауаптылары бұл мәселені шешу жолы арнайы бағдарлама негізінде іске асатынын тілге тиек етті. Қалада көшені жарықтандыру бойынша арнайы бағдарлама бекітілген. Оған сәйкес бірінші кезекте әлеуметтік маңызы бар нысандар орналасқан көшелер жарықтандырылады. Өздеріңіз байқасаңыздар, ол жердегі мектепке баратын жолда жарықтар осы жылы толық іске асты. Ал қалған көшелерге жарық қою бағдарламаға сәйкес 2023-2024 жылға жүзеге асады деп күтілуде. Ал көпір бойынша айтар болсам, ол жерде 2 көпір салынған. Тұрғындар өздері салған көпірден сәл ары жүрсе, жаңа көпірді көруге болады. Егер сол көпірді мемлекеттік стандартқа сай салуды қаласа, олар тиісті басқармаға өтініш жазуы тиіс. Бадам 2 тұрғын алабының тұрғындары коммуналдық мәселені дер кезінде шешіп беруді сұрауда. Ал мұнда жүретін жалғыз қоғамдық көліктің сызбасы өзгергені қарашаны қынжылтып отыр. Бұл бағыттың жүріп жатқанына 2019 жылдан бері дәл осы уақытқа шейін жүріп жатыр осы бағыт. Бізге белгіленген кесте бар, сызба бар. Сол сызба бойынша біздің автобустар осы елді мекенге қызмет етіп жатыр. Ауылдың ішінде жолдың ремонтына байланысты жолды мына Ленгер тас жолымен жүргізіп, мектептің қасынан түсіріп, осы мына ішпен жүргізіп жатыр қазіргі таңда. А егер көлік басқармасы осы жақпен ішімен жүріп, ішімен қайтып шық дейтін болса, біз жүргіземіз. 3-4 тал барда сол бізге кедергі болып тұр. Автобусты қазір көрсетіп берейін, қазір келатыр автобустың терезелері сынған. Ал қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының мамандары енді аталған қоғамдық көліктің сызбасына өзгеріс енгіземіз деп отыр. Яғни автобусты ішкі көшемен жүргізетінін алға тартады. Ал асфальтты салған мердігер компания көшелерге жүргізілген жөндеу жұмысындағы қателікті түзетуге міндетті. Көше жарығын болса, тұрғындар әлі 2 жыл күтуіне тура келеді. Азиза Мадияр, Антон Семенов, Нарньюс.